Жамбылдық диқандар жиын-терім науқанын жоғары көрсеткішпен аяқтады. Шаруалар миллион тоннадан астам пияз жинап рекорд орнатты. Сонымен қатар қант қызылшасының әр гектарынан 700 центнерге дейін өнім алған. Бүгінде алқаптағы дақылдың барлығы жиналды. Тек қызылшаның бір бөлігі ғана қалған. Жамбыл облысында еліміздегі пияздың 75% өсіріледі, ал бұл көкөністің егіс көлемі соңғы 5 жылда 10 мың гектарға артып отыр. Өңірдегі шаруалар биыл 25 мың гектарға пияз екті. Жиналған өнімнің жалпы көлемі 1 миллион 153 мың тонна. Бұл ел тұрғындарының қажеттілігін толығымен қамтамасыз етеді. Артылғаны Ресей, Ауғанстан, Түркіменстан мен Өзбекстан, Пәкістан сынды мемлекеттерге экспортталады. 25 мың гектардың почти 90% тамшылатып суғару әдісімен қолданылады. Осы тамшылатып суғару әдісімен біздегі шаруалардың ең жоғарғы өнім алғаны 1 гектардан 150 тоннаға дейін. Биылғы жылдың рекордтық урожайын жасап жатыр. Тамшылатудың біріншіден суды өте үнемдейді, екіншіден дәл өзінің дер кезінде и жаңағы минералды тыңайтқыштарының бәрін сол су арқылы берудің арқасында осындай нәтижеге қол жеткізіп отыр. Жауын шашының жеткілікті болуы қант қызылшасын еккен шаруаларға пайдасын тигізді. 5500 гектар жерге қызылша салған шаруалар шамамен 150 мың тонна өнім алады. Бүгінде алқаптың 70% жиналған. 88 мың тонна тәтті түбір Меркі қант зауытына өткізілді. Жалпы қант қызылшасының бір келісіне 30 теңге субсидия беріледі. Бұл көмек өңір шаруаларын қызықтырып отыр. Мәселен, Осман Зұлыф оғлы 30 жылдан бері егін салып нәсібін тауып жүрген шаруа. Соңғы 4 жылдан бері қант қызылшасын өсіріп келеді. Биыл 20 гектардан 1,5 тонна өнім алуды жоспарлап отыр. Гектарынан 700 центнерге дейін қызылша алған диқан келер жылы егісін кеңейтуді көздеп отыр. Техника жетіп жатыр, комбайн нормально. Кішіне ауа райы жібермей жатыр, но болып жатыр. Түрімен істеп жатырмыз. 15-ті жинады, енді бір 5-6 гектар қалды, оны да бүгін бітіреміз, Құда қаласа. Тұқымды ана СПК беріп жатыр, ана Тарас. Қарза беріп жатыр, кейін субсидия алғанда ақшасын төлеп жатырмыз. Аймақтағы ауыл шаруашылығын дамытуға бағытталған қаржы көлемі жыл санап артып келеді. Биыл бюджеттен осы мақсатта 31 миллиард 240 миллион теңге бөлінген. Облыс билігі ауладан кәсіп ашам деген ауылдықтарға да көңіл бөліп отыр. Бүгінде 525 миллион теңге көлеміндегі жеңілдетілген несие берілді. Нәтижесінде 197 тұрғын ауыл шаруашылығы бағытындағы кәсібін ашқан. Мерей Баят, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, хабар 24, Жамбыл облысынан.